Баршаңызға сәлем. Біздің бүгінгі тақырып Future Continuous. Жалпы, бұл созылымға келешек деген мағынаны білдіреді. Яғни, кез келген іс-әрекет алдағы болатын уақытта, бірақ белгілі бір уақытқа созылып тұрады. Мысалы, біз Future Continuous'ты қай жерде қолданамыз? Ол үшін мына сұраққа жауап беріп көрейік. Біздегі сұрақ: не істеп жатамын? Яғни, өздеріңіз байқап тұрсаңыздар, алдағы келетін нәрсе туралы сұрап тұр. Немесе тағы бір сұрақ алып көрейік. Ертең сағат 5-те қолың бос па? Яғни, сізге біреу қоңырау шалып, сіздің ертең не істейтініңіз жайлы сұрап жатыр. Осы кезде біз қалай жауап береміз? Бірнеше жауап алайық. Мен ертең сағат 5-те кітап оқып жатамын. Не болмаса, мен сағат 5-те теледидар көріп жатамын. Осы сөйлемдерді ағылшын тілінде қалай айтамыз? Ол үшін әдеттегідей біз есімдіктерімізді аламыз. Және формуласын жазамыз. Бізде формуласы plus will be plus verb ing. Енді сұрақты талдайық. Мен сағат 5-те кітап оқып жатамын. Оның жауабы бізде I will be reading a book at 5 o'clock. Бізде I бастаушымыз, не болмаса pronoun, will be бізде формулада және де readке ing жалғадық. Ал уақытты біз сөйлемнің соңына қоямыз. Сонымен бізде болымды сөйлем шықты. Ал болымсыз сөйлемді қалай жасаймыз? Біз ол үшін not жалғаймыз, яғни will not be болады. Болымсыз түрін қолдануға бір сұрақ алайық. Сен ертең кітап оқып жатасың, я? Не болмаса, сен ертең кітап оқып жатасың ба? Мен ертең кітап оқып жатпаймын. Біз бұны қалай айтамыз? I will not be reading a book tomorrow. Яғни not жалғасақ, бізде болымсыз сөйлем шығады. Ал егер бұның орнына сен ертең кітап оқып жатпайсың деп айту үшін You will not be reading a book tomorrow. Will not'тың қысқартылған түрін өткен болатынбыз, яғни won't. Біз ертең кітап оқып жатпаймыз деп айту үшін We won't be reading a book tomorrow. Дәл осы реттілікпен біз болымсыз сөйлемді жасаймыз. Егер сөйлемде мен ертең сағат 5-те кітап оқып жатпаймын деп екі түрі кездессе, яғни ертең деген және де сағат 5-те. Бұл жерде біз tomorrow сөзін негізі сөйлем соңына қолданатын едік. Осы жолы біз сөйлемнің басына шығарамыз. Сонда tomorrow I will be reading a book at 5 o'clock. Алған сұрағымызды ағылшын тілінде қалай айтамыз? Яғни сен ертең кітап оқып жатасың ба? Оны will you be reading a book tomorrow? Яғни сен ертең кітап оқып жатасың ба? Will көмекші етістігін сөйлемнің алдына шығарамыз. Сонда бізде сұраулы сөйлем шығады. Біз ертең кітап оқып жатамыз ба деп айту үшін Will we be reading a book tomorrow? Дәл осы реттілікпен біз сұраулы сөйлемді жасаймыз. Сонымен біз болымды, болымсыз және сұраулы сөйлемдерді Future Continuous'те жасап үйрендік. Бүгінгі сабақ сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Келесі сабақта кездескенше, goodbye!